Ал Алматы облысы Өтеген Батыр кентінде бір жыл бойы жекеменшік балабақшада жұмыс істеп келген келіншектің туберкулезге шалдыққаны анықталды. 500-ге жуық баланың ата-анасы ендігі бұл ауру балаларымызға жұғып кетпеді ме деп уайымдап отыр. Ал балабақшаның басшылығы оның флюорографиясы таза болған деп ақтылады. Бүлдіршіндерінің денсаулығына алаңдаған ата-аналар науқас әйелдің балалармен жұмыс істеуіне неге мүмкіндік берілді деп наразы. Тәрбиеші көмекшісінің жөтеліп жүргеніне куә болдық деп ашуға булыққан олар балабақша әкімшілігін жауапқа тартуды талап етіп отыр. Как это так, что вот нянечка, она вот... Түберкулезбен ауыратын көмекші неге балабақшада жұмыс істеген? Ол балалармен бірге бір асханаға да барған. Алайда балабақша басшылығы кінәміз жоқ деп өздеріне шаң жуытпай отыр. Олар келіншек жұмысқа қабылданғанда санитарлық кітапшасында денсаулығы жақсы, әрі өкпе флюорографиясы таза деп көрсетілген алға тартады. Жыл бойы бүлдіршіндермен жұмыс істеген маман өз еркімен 3 сәуір күні жұмыстан шығып кеткен екен. Ал оның өкпе ауруына шалдыққаны тек 23 сәуір күні ғана белгілі болған. Жұма күні сағат 9-дан бастап тек қана біздің балалар жұмыс істейтін болды. Дәрігерлер балаларды атанлар әкеледі, сөз жерде прививка реакция манту жасайды. Балабақша тәрбиешінің көмекшісі жөтелі жазылмай қойған соң учаскелік дәрігерге барған. Науқасқа алдымен рентген, одан соң бір қатар зерттеу жасаған кезде ғана құрт ауруымен ауыратыны нақтыланған. Ақшиде бізде Талғар регионалдық тубдиспансердің филиалы бар Ақшиде. Сол жерде дальнейшие лечение жүрдік. Балабақшадағы 3 топтың балалары ертең манту сынамасын өткізеді, ал оның нәтижелері тек 1 мамыр күні ғана белгілі болмақ. Оған дейін ата-аналар жандарын шүберекке түйіп отыруға мәжбүр. Ләззат Ахметжан, Оман, Данияр Жүсіпов, Информбюро, Алматы облысы.